Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Шерхан Жамбылұлы. Түркістан облысындағы алапат дауыл бүгінде басылмай тұр. Салдарынан 51 елді мекенде тұратын 26 мыңдай үй мен мекеме жарықсыз қалды. Абыройсыз болғанда адамда жарақат алмаған. Облыстық төтенше жағдай департаментінің мәліметінше топырақ аралас жел тұрып әсіресе Бәйдібек ауданындағы ауылдарға зиян келтірген. Сондай-ақ табиғаттың тосын мінезінен Арыс қаласы мен Сайрам, Отырар, Ордабасы аудандарында үйлердің шатыры ұшты. Электр желілері үзілген. Жарыққа жауапты мекеменің 25 бригадасы жұмысқа кірісті. 80-нен астам жұмысшымен 22 бірлік техника тартылған. Олар үзілген желілерді жалғап қайта қалпына келтірумен айналысып жатыр. Қатты дауыл әлі де жалғасады деген болжам бар. Енді Қазгидрометтің беріп отқан мәліметіне сәйкес дауылды жел бүгінде сақталады. 23-28 метр кей жерлерде дауылды жел тұруы мүмкін. Осыған байланысты бүкіл облыс аумағындағы қала аудандарда әкімдік тарапынан шұғыл штабтар құрылып, барлық қызметкерлер күшейтілген қызмет түріне көшірілді. Атырауда коронавирус қаупы сейіліп келеді, алайда балалар арасында жедел респираторлы вирустық инфекция өршіп тұр. Қазір 100-ден астам бүлдіршін аурудың осы түрімен ауруханада жатыр. Бізбен қазір байланысты өңірдегі меншікті тілшіміз Жандос Темірғали тұр. Жандос, сәбилердің не себепті ауруға сырқаттанып жатқаны белгілі болды ма? Жандос. Ассаламу алейкум, Шерхан. Я соңғы 5 күнде облыстық аурухананың қабылдау бөліміне 520 тұрғын шағыммен келді. Соның 97% балалар. Бүгінде емдеу мекемесінде 1 жасқа толмаған 69 нәресте, 3 жасқа дейінгі 40-қа тарта бүлдіршінмен 11 жүкті әйел жатыр. Олар жедел респираторлы вирустық инфекциямен ем алуда. Бұған маусымдық тұмау да қосылды. Яғни қала бойынша осы вирусологиялық қорытындының нәтижесінде вирустың атипі анықталған. Мамандар бұл сырқат өте ауыр өтеді деп отыр. Ал ковидке келер болсам, өткен тәулікте 22 тұрғыннан вирус анықталды. Емдеу орындарында 180-ге тарта науқас жатыр. 14-нің жағдайы ауыр. Денсаулық сақтау басқармасының таратқан мәліметіне сай, тұрғындардың 70%, яғни 242 мыңға жуық адам вакцинаның алғашқы компонентін алып үлгерді. Оның 7000-нен астамы медицина мамандары. Әзірге айтарым осы, Шерхан. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жандос Темірғали. Ал кеше елімізде 1421 адамның вирус жұқтырғаны анықталды. Науқастар көп тіркелген аймақтар қатарында Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары және Ақмола облысы бар. Елде індетке шалдыққандардың жалпы саны 946 мыңға жуықтады. Эпидахуалды бағалау матрицасы бойынша 4 аймақ қауіпті өңір қатарында. Олар Қостанай, Павлодар, Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстары. Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары, Қарағанды, шығыс Қазақстан облыстары сары аймақта. Өзге облыстарда жағдай тұрақты, жасыл статусқа ие. Денсаулық сақтау министрлігі мен AstraZeneca компаниясы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Құжат қысқа мерзімді инновациялық препараттарға қол жеткізуге жол ашады. Британдық компания отандық медицина қызметкерлерінің біліктілігін арттыруға да атсалыспақ. Инфекциялық емес ауруларды басқарудың заманауи тәсілдерін үйретеді. Қант диабеті, респираторлық ауруларды емдеу әдісі жетілдіріледі. Сондай-ақ жаңа цифрлық экожүйе құру бойынша ұсыныстар әзірленеді деп жоспарланған. Ал Еуропа тағы пандемияның эпицентріне айналып барады. Мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілі мәлімдеді. Оның сөзінше эпидахуалдың қайта нашарлауына вакциналау науқанының баяу жүргізілуі себеп. Ковид жұқтыру әсіресе Румыния, Латвия, Ұлыбритания, Ресей, Украина мен Италияда көбейіп келеді. Егер бұлай жалғаса берсе, ақпанға дейін қарт құрлықта 500 000 адам коронавирустың құрбанына айналуы мүмкін. Айта кетсек, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының еуропалық аймағына 53 ел кіреді. Солардың қатарында Орталық Азияның бір бөлігі де бар. Солтүстік Корея мектептерінде коронавирусқа қарсы шаралар күшейтілді. Оқушылар сабаққа кірмес бұрын маска тағып, қолды жууға, дене қызуын өлшетуге тиіс. Сонымен қатар дезинфекция жүргізіліп, сыныптан тыс шаралар көбейді. Балалар Пхеньяндағы оқушылар сарайында ән айтып, оркестрді ойнап, таэквондоға қатыса алады. Айта кету керек, бұл елде бірде бір ковид жұқтыру дерегі ресми түрде жарияланған жоқ. Осыған қарамастан карантин енгізіліп, шекара жабылып, қозғалыс шектелген. Яғни пандемия Солтүстік Кореяға да жетті деген болжам айтылып отыр. Литва Беларусьтен заңсыз мигранттарды кіргізбеу үшін Еуропада бірінші болып шекарада қабырға тұрғызып жатыр. Көрші елден Балтық Республикасына биыл таяу шығыстық босқындар көптеп ене бастады.
Европа одағы болса, Беларусь өкіметін мигранттарды Польшаға, Литваға, Латвияға әдейіліп аттандырып жатыр деп айыптады. Минск бұны үнемі жоққа шығарып келеді, алайда президент Александр Лукашенко Европа одағының санкциялары елінің қаржылық ресурстарын ортайтқандықтан мигранттарды тоқтатпайтын ескертіп отыр. Жалпы алғанда тамыз айына дейін Беларусьтен Литва аумағына 4000-нан астам мигрант өтіпті. Сондықтан Вильнюс екі ел арасындағы шекараны мейлінше мықтап жабуға мәжбүр. Ауғанстанда экономикалық дағдарыспен бірге қуаңшылық халықтың жағдайын нашарлатып жатыр. Гуманитарлық ұйымдардың дерегінше миллиондаған адамға ашаршылық қаупі төніп тұр. Сарапшылар, егер жағдай осылай жалғаса берсе, Ауғанстанда астық өндірісі 2 миллион тоннаға азайып, 3 миллионнан астамы мал қырылуы мүмкін деп болжады. Талибан билігі халықаралық қауымдастықтан көмек сұрап отыр. Ауғанстанда 2 жылдан бері жауын жауған жоқ, сондықтан егін шықпат, дейді исламшыл қозғалыс өкілдері. Индонезияның шығыс Ява аралында төбелеп жауған жаңбыр соңы алапат тасқынға ұласты. Соңғы мәліметке қарағанда 11 адам жоғалып кеткен. Оларды арнасынан асқан өзен суы ағызып әкетті деген болжам бар. Екпінді селден ағаштар құлады, көліктер үйлерге зақым келді. Апаттан әсіресе Маланг және Бату қалалары қатты зардап шекті. Қазір іздеу құтқару операциялары жүріп жатыр. Ел жаңалықтары. Нұрсұлтанда қазақ тілінде контент жасаушылардың 5-ші форумы басталды. Апталықта қазақ тілді интернет кеңістігінің бүгіні мен болашағы және жаңа трендтер талқыланады. Ақш-тың Қазақстандағы елшілігі ұйытқы болған шараға журналистер мен белсенді блогерлер шақырдылған. Олар халықаралық тәжірибеге сүйеніп, отандық медиа нарықтың даму бағытын айқындауға атсалысады. Форумның ашылуында сөз сөйлеген ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева мемлекеттік бақта қазақ тілді контенттің үлесі 78%-ға жеткенін мәлімдеді. Осыдан 10 жыл бұрын қазақ тілді сайттар небәрі 6 ғана болса, соңғы 2 жылда 46 сайт медиа кеңістікке жол тартқан. Министр тіл тазалығын сақтау мәселесі қашанда өзекті екеніне тоқталды. Біздің министрліктің қолдауымен елімізде алғаш рет сөз түзер қате қолданыстар сөздігі жинағы әзірленді. Аталған кітапқа қате қолданылып жүрген 3500-нан астам сөз тіркестері анықталып, 2000-нан астам нақты мысал берілген. Бұл оқу әдістемелік құралы ұлттық баспасөздегі қазақ тілінің қолданысын бір жүйеге келтіруге септігін тигізетін деп сенемін. Сессиядан кейін форум қатысушылары үшін отандық және шетелдік мамандардың шеберлік сабақтары өтеді. Сондай қазақ тілді контенттің өткені мен бүгіннен сыр шертетін Қазнет тарих атты көрме ашылмақ. Елордада халықаралық Жан Шуақ сыйлығы табысталды. Нұр Отан партиясының кедергісіз келешек жобасы аясында өткен шарада арнайы көрме ұйымдастырылды. Онда мәдениет, спорт, білім мен кәсіпкерлік саласына жетістікке жеткен жандар 7 аталым бойынша марапатталды. Мақсат әлеуметтік кедергілерді жою мен ерекше қажеттілігі бар адамдардың проблемасына қоғамның назарын аудару. Ресми дерек бойынша елімізде мүгедектігі бар 700-ден астам адам өмір сүреді. Олардың 25%-ға жуығы жұмыспен қамтылған. Ал 2025 жылға қарай бұл көрсеткішті 30%-ға жеткізу жоспарда бар. Қарапайым анамын, үй жағдайында 2,5 жыл бұрын баламның дамуы үшін ойыншықтар шығарып, оның нәтижесін көріп, қазір Қазақстанды ғана емес, Қазақстаннан тыс басқа елдерге жоғары бағаланып отырған ойыншықтар шығарып отырмыз. Ол аналогы жоқ ойыншықтар. Әлем чемпионатында қазақ боксшылар қарсылас шақ келтіреді емес. 4 отандасымыз Белградтағы бәсекенің финалына өтті. Теміртас Жүсіпов, Сәкен Бибосынов, Махмұт Сабырхан және Серік Теміржанов енді алтынға таласады. Ширек финалда Теміртас Жүсіпов Беларусь боксшысы Евгений Кармельчиковті 5-0 есебімен ойсырата жеңді. Махмұт Сабырханды үндістандық қарсыласын 5-0 есебімен тізе бүктірді. Сәкен Бибосынов пен Серік Теміржановтар жанкүйердің көңілін марқайтты. Сәкен Тай елінің, ал Серік кубалық боксшыны 4-1 және 3-2 есебімен жеңді. Өкінішке қарай жартылай финалда құрама капитаны Абылайхан Жүсіпов жапон спортшысына есе жіберді. Осылайша Қазақстан қоржына алғашқы қола медаль түсті. Финалдық жекпе-жектер бүгін және ертең өтеді. Түнгі сағат 23:00-де шаршалаңға Теміртас Жүсіпов шығады. Ол алтын үшін тай боксшысымен сынға түспек. Ал 23:15-де Махмұт Сабырхан жапониялықпен қолғап түйістіреді. Сәкен мен Серік ертең жұдырықтасады. Бокс бәсекелерін бүгін және ертең Қазспорт арнасынан тікелей эфирде тамашалай аласыздар. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфир 15:00-де.
ақпарат тілшісі көрсетті.